Маңқа ауруын емдеу тәсілі. Жылқыны жығып, ауру жайлаған жердің терісін ортасынан екі жағына қарай тіліп, маңқасын сылып алады. Теріні қайтадан тігіп тастайды. Тікпес бұрын жылқының қылын өткізіп, жараның екі жағынан шығарып қояды. Қылды қоса тігудің себебі жараның ортасында қалған қанды ірің біртіндеп ағып кету үшін істелінеді. Ал ем жасалған уақытта, ем жасалғаннан кейін де жылқыны кемінде 1 жыл мінбеу қажет. Көкірек маңқасына келетін болсақ, оның белгілері: бұл ауруға шалдыққан жылқы жем шөптен қалады. Жеңішкеріп, кеудесі сырылдап, тынысы тарылып, күннен күнге нашарлай бастайды. Мал жайын жақсы білген емшілер сыртқы тұрпатына, белгілеріне қарап, оны ажырата біледі. Дереу арада ажыратып, оны емдеу тәсілдеріне көшуі тиіс. Емдеу тәсілдері: ауырған жылқының аузын кере ашып, тілін қыс-қыспен тартып тұрып, басы мен құйрығы кесілген жыланды екіге бөліп, оны жаңағы ауырған жылқының аузына салып жібереді. Кейде шөппен қоса салып жіберетін әдістері де болады. Жылан міндетті түрде улы болуы қажет. Оның себебін білмеймін, өйткені бұл дәстүрлі ем болғандықтан біз ветеринарлық емді ғана білеміз. Ал дәстүрлі емнің танау маңқасы. Бұл танау маңқасының белгілері: бұл дертте шалдыққан жылқының танауынан сары жалаяқ маңқасы ағады. Індет осы маңқа арқылы сау малға жұғады. Көкірек маңқаға қарағанда танау маңқаның жазу жеңілірек. Ем тәсілі: маңқа болған аттың танауына тиер-тимес етіп, тірі құрбақаны іліп, кекіліне іліп байлап қояды. Құрбақаның жыбырлаған кескінінен, иісінен сескеніп, жылқы жиі түшкіріп, осқыранып, танауындағы маңқамен, яғни қанды іріңді түсіріп тастайды. Ал ветеринарлық тәсілмен емдеу: біріншіден температурасын түсіріп алу қажет. Ол үшін анальгин димедролды саласыз. Температурасы түскен бойда комбикил 10 миллиграммға 100 килограмм тірі салмаққа егесіз. Қайталану уақыты 3 күн сайын. Бұл комбикил препараты жұқпалы ауруларға қарсы препарат болып саналады. Көптеген жұқпалы ауруларды емдей алады. Видео ұнаса, пайдалы болса, тіркеліп, лайк басып, қолдап кетіңіздер.